Со өзіме уәде бергенмен, ешқашан халқымыз білмейді. Көп жол транспорт хадиселерін қандай болып отырған білмейді. Ұстазларым сондай болып тәрбиелаған. Бақырып бір қосқа ішіп беретін күлерім сан болады. Қазір Илхамыз келді ме? Қазір. Қазір міне Илхамым келіп тұрды. Қар бір инсанның жүрегіне туп-тубіде ішкі тұғиянлары жүш ұрып тұрады. Оны кімдір шериат арқалы, кімдір саз чалыш арқалы, кімдір есі қошы қайтыш арқалы намайан қылады. Бүгінгі дастурымыз мехманы башчылық санат түріге көңгіл қойген. Қорқалпоғыстан Республикасы ішкі ішлер вазірлігі, йол харекеті қапсізлігі башқармасы қадымы капитан Қалыбеков Салават. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Бахшылыққа болған қызықшыңызға сабап немі болған? Бахшылық тарауына қызыққаным себебі жас уақытынан басып, кішкене уақытынан басып, бала уақытынан басып, со қосайтуға қызыққанман. Ауылдық жерде өскеннен кейін неге қатынауға мен болмаған, бірақ өземсің, со ауылдағы ұстазымыз Зоя Көшербаева деген апамызға қатынап, сол жерде дутардың барлық сырларын үйренгенмін. Оннан кейін со мектептерде, со қорықтанлауларда қосайтып жүргенмен, оннан кейін со нені дауам еттіру мақсетінде Нөкіс мемлекеттілік со көркем өнер колледжін со 2002 жыл һәм 2005 жылдары табысты тамамлап бітіргенмен, со дутар қанегейлігі бойынша фольклор бөлімін бітіріп шыққанмын. Оннан кейін және со немісті дауам еттіріп, со қосқышылық Қарақалпақ мүлі қосқышылық колоритін еледе байыту мақсетінде, со өзім үстінде үсілеу мақсетінде, со Бердағ атында Қарақалпақ мемлекеттік университетінің, со педагогика факультетінің, со музыка тәлім қанегерлігін бітеріп шыққанмын. Йол харекет қапсізлік қызматыға қандай қылып кіріп қалдыңыз болмаса? Әуелім бар, Бердағ атында Қарақалпақ мемлекеттік университетін тамамлағаннан кейін ішкі істер қызметкері болу жастайымда оным арман еткенмен, мен ойлаймын, сол екі арманыма да жеттім деп ойлаймын. Себебі сол жас уақытымнан бастап сол үлкен ағаларымызға, апаларымызға сол хауес етіп, сол елге, халыққа қызмет етсем, сол елдің, халықтың сол тыныштығын қорғасам деп арман етеді ғой едім. Һәм сол арманыма жетіп, сол форма киіп, погон тақтым. Қала берсем, міне офицерлер қатарына қосылдым. Соның әммесінде міне сол қосқышылықты біргелікте алып келіп отырмын. Жол әрекет қауіпсіздігі басқармасына сол 2019 жылдан бастап сол баспасөз топарында қызмет алып барып отырмын. Жол әрекет қағидаларын, қала берсе сол жол транспорт хадиселерін алдын алуда сол халқымызға үгіт насихат жұмыстарын қылуменен біргелікте, жаңа айтқанымыздай, сол көркем өнерден біргелікте алып келмектемін. Республикамыз аймағында жүз беріп жатқан жол транспорт хадиселерін алдын алуда өзіміздің үлкен қызметімізді аямай халқымызға қызмет етеміз. Халқымыз білмейді, көп жол транспорт хадиселерін қандай болып отырғанын білмейді. Бірақ қазіргі күнде міне үкімет басшыларымыз тарапынан сол жол транспорт хадиселерінің сол уақия жайына барып, қандай жүз бергенлігін халқымызға жеткізіп отырмыз. Бұл әлбетте өзінің пайдасын тигізіп отырды, себебі халқымыз көріп, еледе сергеклікке шақырылып отырды. Яғни осы тәрғибат, ташвиқат ісіне сіз мүкәммәл кірісіп, айнан жол транспорт хадиселерінің алдын алуды күресіп Али мақсатларыңыздан бірі. Тұры. Елеге шеген бұл нелерімізді кең халық арасында адамлар көп топланады оң жерлерді жол транспорт хадиселерін алдын алуда, мектеплерімізді, оқу орыларымызды, көшелерімізді арнаулы рейтлерді өткізіп адырмыз. Қала берсе, жаңа айтқанымызды, үгіт насихат жұмысларын көп халқымызға үгіт насихат қылсақ, бұл жол транспорт хадиселерін анағұрым алдын алған боламыз деп ойлаймын. Профессионал ijodkor bo'lib ishlamaganingizga sizda armon bo'lib qolmadi bu narsa. Shunaqa? Balki davom ettirganingizda Jinsbek Piyazovga o'xshagan mashhur bir san'atkor bo'larmi deysiz? Har bir odamning o'zining oldiga qo'ygan maqsadi bo'ladi, armoni bo'ladi. Сол айтқандай, менде де сондай кішкентай уақытымнан бастап арман болды да. Сол бірінші нәубетте жаңағы сол елімнің, халқымның сол тыныштығын қорғаймын деген кәсіпкерімнің ішкі істер органдары қызметіне кіріп келместен алдын сол өзімнің қосықтарымменен халқыма танысам деген бір арман болатыны оны еді. Енді
өзінің несіне шеген алып келдік. Халқымыздың үлкен-үлкен тойларында, үлкен-үлкен байрамларында қосып, өзім ішкісілерге кірместен бұрынам. Сол өзімнің қосқыларыммен қатынасып келгенмен. Бірақ дегенмен жаңағы екінші арманымыздан орылау мақсатында сол ішкісілер органдары қатарына кірдім. Міне, бірақ сол өзіме уәде бергенмен ешқашан көркем өнер тарауын қосықшылықты еш уақыт тастап кетпеймін деген өзіме ұран қылып қойғанмын. Һәм қазіргі күнде сол ішкі істер министрлігінің жанындағы Арал жұлдыздары ансамблі түзілген. Сол ансамбльде қосықшы есабында қатынасып отырмын. Һәм өздеріміздің Қарақалпақстан Республикасы ішкі істер министрлігінде өткерілетін тұрған барлық байрамларда, үлкен-үлкен тәдірлерде, әммесінде өзімнің сол қосықларыменен қатынасып, сол ішкі істер органдары қызметкерлерін отан тұйықсында тәрбиелай тұғындай қосықларыменен сол халқымызға, сол ішкі істер қызметкерлеріне өзімнің қосықларымды ұнам етіп келмектемін. Эстрада жөнелісті өзіңіз сынадыңыз ма? Әлбетте, эстрада жөнелісі бойынша да мен көптеген қосықларды атқарғанмын. 2016 жылдан бастап «Жалғызсаң сен мұқадес ватан» қосықлар көрік танауында әр жылы Қарақалпақстан Республикасында ішкі істер органдары қызметкерлері арасында өткерілетін көрік танауда мұстақылығымыздың алдынан өткерілетін әр жылы бірінші орынды алып келгенмен, әм Өзбекстан Республикасы ішкі істер министрлігі қызметкерлері арасында өткерілетін жұмақлаушы басқышында әр жылы екінші орынды алып келгенмен. Міне өзім бір сондай бір қатты ниет етіп ем. Әр жылы екінші орын есеп етіп жүріп еді. Биыл өзім үстінде тайырландым, өзім үстінде іздендім. Міне биыл есеп еткен шығар. Сол 2021 жыл Өзбекстан Республикасы ішкі істер министрлігі мәдениет сарайында өткерілген көрік таңдауда сыйлы бірінші орынды жеңіп алдым. Сізді тәкліф қылышты ма шу көрік таңдауға, яки өзіңіз бір ташаббус қылып шықтыңыз ба? Жоқ, енді біздерде бірінші сол Өзбекстан Республикасы ішкі істер министрі орынбасарының 148 санлы билігіне тиекар пармайыш сілеп шығылған, сол пармайышқа тиекар. Міне әрбір республикада, әрбір вилаятта сол ішкі істер органдары қызметкерлері арасында оларды сол мәдениетке, олардың сол санатқа, оларды сол көркемөнерге қызықтыру мақсатында сол конкурс шөркемдестірілген. Һәм Қарақалпақстан Республикасы аймағында өткізілген, неге маған сол тәклиф етілді, шақырылдым. Һәм сол жерде мен өзімді көрсетіп бақшылық жөнелісі бойынша бірінші орынды алдым. Һәм сол Өзбекстан Республикасына жолдама алдым. Һәм сол Өзбекстан Республикасы ішкі істер органдары қызметкерлері арасында өткерілген жұмақлаушы басқышында қосықшылық тарауы бойынша сол өзімнің бақшылық қосығымменен Қарақалпақ милли халық қосығын Өзбекстан, әресіз Өзбекстан қосығына салып атқарып бердім. Өзіңіз жаңа көріп куәсі болдыңыз. Сол қосығыменен міне бәрше төрешілерге, бәрше сол хакімдерге ұнаған болса керек. Һәм маған сол жерде сыйлы бірінші орынды ұнам етті. Һәм қымбатты бағалы сыйлықтармен сыйлықтандық. Мен көріп тұрмыз, бұл жерде сіздің мұқафатларыңыз тұрыпты, диплом мұқафаты. Қатты қуаншылымын, себебі бұл тарихта десек қате болмайды. Сол Қарақалпақстан Республикасы ішкі істер органдары қызметкерлерінің бірінші мәрте сол республика бойынша бірінші орынды алуы. Бақшыны күйлеуші санаткерлер, олар көпінше импровизатор болады, импровизация білен бағылайды өзін. Сөздерімі, мағынасынымы, ұяғы ұланып кету ұрайды. Кейін ене бір ауаз ұшылашты, бір нече дақиқыға чөзілішім мүмкін. 5-6 дақиқыға сіздің рекордыңыз бар ма өзіңіз? Әр бір ненің бақсының өзінің жолы болады. Оның ұстазы болады. Ұстазы қандай қылып тәрбиелаған болса, ұстазының салған намасына қарап, соның үйреткен сазына қарап, сол қосқа айтылады. Бұл енді біздердегі қазір өзгешелік, біздердің Қарақалпақ бақшылығының өзгешелік тәрбиесі, басқа бақшылармен өзгешелік тәрбиесі бар. Себебі міне Қашқадария вилаятының бақшылары бар, Сұрқандария вилаятының өзінің бақшылары бар. Сол айтқанда міне Қарақалпақ халқының өзінің бақшысы бар. Һәм бұл бақшылар біздерде дутарменен қосқа айтылады. Һәм біздерде міне бұрылары
бұл Қарақалпақ халық қосқылары халық аузынан жазып алынған, халық сөздерінен жазып алынған. Һәм со халық сөзіне жазып алынған қосқыларды міне біздер өзгертпестен сол түрінде халқымызға сол еле кешеген келешек аулатқа жетіп бару мақсатында сол қосқыларды өзгертпестен ата бабаларымыз қандай қып айтқан болса біздер сонда айтып өзгертірме айтып келешек аулатқа жеткеріп беруіміз лазым бізге. Қазір жүді ұрфке кірді ескі қошқыларыны ремикс қылып замонавилаштырыш. Тура. Бақсылық жөнелісінде бұл нәрсе жоқ па? Енді бақсылық жөнелісінде де бар бұндай қосқыларды неғылып айту. Бірақ дегенмен біздер ұстазларымыз сондай тәрбиелаған Қарақалпақ халық қосқыларын еш уақытта бұзып айтуға рұқсат етілмейді. Себебі ертеңгі келешек аулат ол қосқыларды басқаша қылып атқарып келетін болса, бұл ата-бабалардың атқарып келген қосқылары Авлодтан авлодке шу қандай яратылған болса, солай жетіп бару керек деген біздерді ұранды алдымызға қойғанбыз. Һәм сол Қарақалпақ халық қосқыларын келешекте міне қазіргі күнде дүние жүзі танып адыпты Қарақалпақ халық қосқыларын. Һәм келешекке өсіп жатырған жас аулатқа, өсіп жатырған балаларымызға, қыздарымызға сол Қарақалпақ халық милли нелерін, милли аспапларын сол бақшылық жөнелісі бойынша да міне сол дұрысында сап алдында жеткізіп береміз деген ниетіміз бар. Хаётингизда бақшылық санаты билан бірон бір қызықарлы холат рөй бергенмі, еке қызмат өтейөткен пайтингізді садыр болгенмі? Қызықарлы уақиялар болады, енді бірақ сол бақшылық жөнелісі бойынша емес, бірақ қызметте жүрген уақытымызда да сол бір уақытлары ұйықлап отырса да, сондай бір отырған уақытларым өзімізге бір еш кеп кетеді. Сол еш келген кезде бір қос айтып жіберген уақытларымыз болады, бірақ қасымыздағы адамдар сол күліп жіберген уақытларым болды да. Қызмет қылып отырған уақытларымызда да міне бір уақытлар қос айтуға да уақытымыз болмай қалады. Сол уақытларым бір өзімізге ілхам еш келіп, бақырып бір қос айтып жіберетін күндеріміз болады. Қазір ілхамыңыз келді ме? Қазір міне ілхамым келіп тұр да. Бәр сені яратқан қадір құдайым, бәр сені яратқан қадір құдайым, берсең бұл бендіңі уақы, хақлық жолым бір. Әгірі жүрсім артар менің күнайым, әгірі жүрсім артар менің күнайым, бұл қалбіме туырлықтың яна нұрым бір. Қойыл, қойыл, бір нафас алышыңызды бір нече дақиқа ұшыладыз. Өпкен зор ұшылаш керек екен де, шында? Тұры, енді өзінің техникалары бар, өзінің машықлары, өзінің машықлары бар, несі ұшында олары бар. Соларға әмел еткен алды. Бұл Қарақалпақ халық қосқыларын әмесі жоғары тоннан айтылады әмесі. Жоғары тоннан айтылады, сондан кейін мен дауысты белгілі мүддетке шейін дауысты ұстап тұру керек. Сонда өзінің басқа жөнелістерінен айырмашылығы сол. Мен сізге фақат кені муафақиятлы тілеп қоламан. Хам ижадыңызды, хам қызметіңізді ижаби нәтижелер күтіп қоламыз. Рахмет, сіздердің жұмысларыңызда тасын табыстар тілеймін. Сол халқымызға, елімізге қылып жатқан қызметлеріңізді еле кешігім сіздерге әумет тілеймін. Сол жолдарымызда еш уақыт жол транспорт қадесесі болмасын. Байрамнан байрамларға жетіп жүру әмеге несіп етсін. Бұндай тыныш елдерге тек қана байрамына жарасады. Рахмет. Сіздерге де жұмысларыңызда тасын табыстар тілеймін. Рахмет. Саламат болыңыз. Рахмет.